Кореяның топ университеттерінде грантта оқығыңыз келсе, көп ақша тапқыңыз келсе, шетелде өмір сүріп, шетелде саяхаттағыңыз келсе, ойыңызды кеңейткіңіз келсе, сүйікті дорамаңызды оригинал версиясын субтитрсіз көргіңіз келсе, Кореяның университеттерінде студенттік өмірді көргіңіз келсе, іс-әрекетіңіздің бостандығына жеткіңіз келсе, сапалы білім алғыңыз келсе, престиж және авторитет қаласаңыз, онда мен сізді корей тілін үйренуге шақырамын. Жалпы корей тілін 0-ден курсын бастаған себебім, өзім 1 жылда корей тілін әрпін де білмей келіп, 1 жылдың ішінде топик 6 деңгейге жеткізгендіктен, мен өзімнің не айтып отырғаныма сенімдімін. Жалпы корей тілін мен не үшін оқығым келеді деген адам болатын болсаңыз, мен сізге қазір айтып көрейін, күмәніңізді сейілтуге көмектесейін. Алайда, егер де мақсатыңыз анық, корей тілін оқуға деген сенімділігіңіз бар болатын болса, онда өте керемет. Корей тілін үйренсеңіз, ол өзіңізге инвестиция болып табылады. Себебі екі тілде сөйлейтін адамдарды байқайтын болсаңыз, онда олардың танымдық қабілеттері, есте сақтау қабілеттері өте жоғары, және де проблема шешу кезінде олар өте жақсы, оптималды варианттарды ұсынады. Себебі корей тілін үйренген кезде сізде бірнеше сіздің қатып қалған ойларыңыз өзгереді. Мысалы, біздің қазақ тілінде, орыс тілінде жоқ ережелер корей тілінде болуы мүмкін. Ол арқылы сіздің ойыңыз кеңейеді. Корей тілін үйрену арқылы осындай мықты инвестиция жасай аласыз. Сонымен қатар сіздің дорамада, телевизорда көріп отырған айдол әртістеріңізді көру, олармен бір жерде тамақтану, олар жүрген жерде жүру, олар қыдырған жерде қыдыру сіздің нормаңызға айналады. Сонымен қатар Кореяның медицинасы өте сапалы және доступный. Яғни сапалы медицинаны қолдану сізге нормаға айналады. Мысалы, бізде Қазақстан мен Кореяның айырмашылығын айтатын болсақ, именно медицинада. Бұл жақта медицина өте дамыған. Сонымен қатар бұл жақта сіз тек ауырғаннан кейін емес, ауырмай жатып та барасыз. Яғни сіз жыл сайын чекаптан өтесіз, денсаулығыңызды тексертесіз, сөйтіп өзіңізді әрқашан қадағалап жүресіз. Яғни денсаулықты күту ол сізге нормаға айналады. Және үшінші пайдасы корей тілін үйренудің, ол жаңа әдебиет, жаңа халықпен танысу. Жаңа халықпен танысқан кезде, мысалы, қай елге бармасаңыз да, сол елдің тілінде сөйлесіп тұрсаңыз, сіз оларды жақсырақ түсінесіз, олардың мәдениетін, олар не үшін, неге олай жасайтынын жақсырақ түсінесіз. Мысалы, дорамаларды көріп отырғанда да, мынау неге жасады, былай жасаса болады еді ғой деген сияқты ойда болуыңыз мүмкін. Бірақ Кореяға келіп, кәріс тілінде сөйлеп, олармен араласып көрсеңіз, олардың неге ондай іс-әрекет жасап жүргендерін жақсы түсінетін боласыз. Сонымен қатар Кореяда басқа ұлт болғанмен, ойы сізбен сәйкес келетін, армандары, ішкі сезімдері сізбен сәйкес келетін адамдар табылуы мүмкін. Егер сіз олармен кәрісше сөйлесіп тұрсаңыз, онда өте керемет достық орната аласыз. Бізде мысалы қазірге дейін кәріс достарымыз өте көп, бірге араласамыз, бірге бір-бірімізді қатты түсінетін достарымыз бар. Сонымен қатар кәріс тілін үйрену арқылы сіз ой кеңістігіңізді кеңейтесіз. Сонымен қатар мен осы корей тілін үйренгеніме қатты қуанамын, себебі Корея тура біз Қазақстан өткен, мысалы, тарихта біз Қазақстан өткен жолмен қатты бірдей болмаса да ұқсас жолмен өткен. Мысалы, бізде советтік кезеңде Ресей, жалпы совет өкіметі бізді басып алды ғой, сол секілді тура Кореяны да Жапония елі кезінде басып алған. Кезінде, мысалы, неше түрлі диктаторлық режимдар болған, әйелдерді кішкене төмен санау, патриархалды ұғым деген сияқты сондай бір ауыр тақырыптарды қазір Корея жеңе алған және бізден әлде қайда алда дамыды. Енді сол проблемадан бізде өтіп жатырмыз. Қазір ел болып, Қазақстан болып біз өтіп жатырмыз. Дәл сол проблеманы Корея қалай шешті екен деп соны оқу арқылы бізде сол проблемаға кішкене шешім ұсына аламыз да. Сондықтан мен қазір корей тілін үйренгеніме қатты қуанамын. Сіздерге де кеңес беремін. Төртінші корей тілін үйренгендегі пайда ол қатып қалған стереотиптен арыласыз. Өйткені біз басқаша қарайтын жаққа кәрістер басқа бұрыштан қарайды. Яғни барлық нәрсеге көзқарасыңыз өзгереді. Денсаулыққа, тіпті сұлулыққа, адамның өмірінің құндылығына, барлығына сіздің көзқарасыңыз өзгереді. Және де, оказывается, осылай да болады екен ғой. Оказывается, мына проблеманы былай ғана емес, былай да айналып өтіп, былай да жақсырақ шешуге болады екен ғой деген
Кореяға келгелі бері мен түсінгенім, бұл жақта ауруды ауырып болғаннан кейін емес, аурудың алдын алуға қатты көңіл бөледі екен. Сондықтан олар витамин ішеді, денсаулықтарын қатты күтеді, су ішеді, күніне 3-4 рет тістерін жуады. Тіпті мектепте, жұмыста, аэропортта жүрсе де тістерін әжетханада жуып тұратын адамдарды көресіздер. Сондай сияқты неше түрлі. Енді бұл жақта адамдар 80-90 жасқа дейін өмір сүреді. Сондай өмір сүріп жүрген адамдардың құпияларымен бөліскен кезде сіздің уже миыңызда қатып қалған, яғни біз уже 25-30-дан асқан кейін кәрі қыз екенбіз, 40-та уже біздің уже денсаулығымыз кетеді екен деген қатып қалған ойлардың барлығы өзгеріп, барлығы менің өзімнің қолымда екен деген сияқты. Оны тек сөзбен емес, кәдімгі адамдардан пример көрген кезде сіздің ойыңыз күшті өзгереді. Және де Кореяда жүріп, немесе корей тілін үйренсеңіз, сіз трендте жүресіз. Мен осы жақта 5 жыл болды өмір сүріп жатқаныма байқағаным, бірінші, кәріс қыздар бір моданы енгізеді, бір киім, мысалы, стильді енгізеді, немесе боянып бастайды. Мен соны көріп жүремін, бір маған басында ұнамайды, өзім қабылдай алмаймын, бірақ бір жылдан кейін қарасам, тура сол стильді қазақ қыздар киіп жүреді. Сонда байқағаным, бұл жақта жалпы мода, стиль деген нәрселерді Корея көп, мен барлық жағдайда емес, көп жағдайда бастайды екен. Мысалы, Кореяда үлкен бір базар бар. Сол жерде базарда Қытай мемлекетінің адамдары келіп, сол неше түрлі стильдегі киімдердің 1-2 штуктап, 1-2 данадан сатып алып кетеді екен де, сөйтіп соны Қытайға барып, тура соны копировать етіп, соны кішкене арзандау материалдармен тігіп біздің елге сатады екен. Яғни олар өздері стильді создавать етпейді, яғни Кореяның жасаған нәрсесін алып кетеді екен. Соны байқағаным, сонда Корея, яғни бүкіл социальный сеть болсын, стиль болсын, макияж болсын, бьюти жағы болсын, неше түрлі трендтерді создавать етіп жатыр, және де неше түрлі дорама арқылы көп жаңалықтарды енгізіп жатыр. Ол тек стиль емес, мысалы IT, deepfake деген нәрсе пайда болды. Енді оны Корея шығарды демеймін, бірақ жалпы осы Кореяда неше түрлі енді дамыған ел болғандықтан жаңалықтарды байқайсыздар. Сол жаңалықтардың ортасында, сол жаңалықтарды біздің елден алдын білгіңіз келсе, онда корей тілін білсеңіз, сол корей тілі арқылы ақпараттарды іздеп, трендте жүретін боласыз. Сонымен қатар мен тағы бонус ретінде корей тілін білудің тағы бір плюсын айтатын болсам, Кореяда зерттеу орталықтары өте көп. Мысалы, бізде Мысалы, арықтау тақырыбы бойынша сіздер диета деп жазсаңыздар, Google-да ақпарат өте көп. Бірақ оның қайсысы дұрыс, қайсысы шынымен жұмыс істейді, қайсысы именно сізге сәйкес келетін сіз білмейсіз. Білмейтін болсаңыз, мысалы, кәріс тілінде өте көп кәдімгі ғалымдардың зерттегені бар. Сол зерттеулерді кәрісше оқып алсаңыз, сіз уже ақпаратты сортировать ете аласыз. Мысалы, ақпарат көп шықты ғой сізге. Сіз уже бірден байқайсыз, егер зерттеулерді оқып жүрген адам болсаңыз, бірден байқайсыз, мына ақпарат өтірік. Бұл ақпаратқа сене бермейді, бұл жалған. Ал мынау ақпарат дұрыс, бұл дұрыс деген сияқты. Өйткені қазір интернетте ақпарат өте көп. Өте көп, сіз оны тіпті білмейсіз де. Бірақ қазіргі өмір сүріп жатқан адамдардың ең мықты қасиеті ол сол ақпаратты сортировать етіп, керегін алып, керек емесін қарамай алатындай сондай қабілет бізге керек. Яғни, егер де сіз корей тілін білетін болсаңыз, тексерілген зерттеулерді оқу арқылы сіз уже миыңызды қосасыз. Яғни, зерттеуде осылай болды ғой. Неге бұл жерде жалған ақпарат жазған десе, бұл ақпаратты сіз уже қарастырмайсыз. Сол секілді, дұрыс ақпаратты білу арқылы сіз өмір сүргенде де кішкене жеңілдейді. Енді осындай пайдаларды білгеннен кейін корей тілін үйренуге сіздерде мотивация пайда болды деген үміттемін. Сіздерде енді екінші сабақта бірге кездесетін боламыз. Екінші сабақтан біз кәдімгі корей тілінің хангылін үйренеміз, яғни алфавитін үйренеміз. Одан кейін уже ары қарай сөйлеп, жазып бастаймыз. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін.